Шетелге оқуға кеткендер әйтеуір елге оралып жатыр. Себебі бар оқып үйренгенмен бөлісуге асығады, сосын кепілдікке қойған мүлігі бар. Бәленбай мың долларға бағаланған. Ал дипломмен ауылға арман қуып барған жастар қалаға неге қайтып жатыр? Соңғы 5 жылда аталған бағдарлама шеңберінде 4000-ға жуық жас маман келісім шартты бұзған. Бөлінген қаржыны қайтару үшін жергілікті әкімдіктегілер оларды сотқа беріп, өндіріп алуда. Мұны тілші Алмат Абдраман зерттеп көрді. Президент пәрмен берді, үкімет оны үкілеп іске асырды. 2009 жылы елімізде дипломмен ауылға бағдарламасы қолға алынған. Соны айтып отырмын. Оқу бітірген жас мамандардың барлығы десек артық болар, дегенмен де біразы ауылға жұмысқа тұрды. Көтерме ақымен үй сатып алуға несие де алды. Тек шарты, олар 5 жыл бойы бір орында тапжылмай тұрақты жұмыс істеулері қажет. Бірақ сол келісім шартты бұзған адам көп. Дипломмен ауылға ат басын бұрып, кейін ойларынан айныған жас маманның саны 3659-ға жеткен. Олар мемлекетке 59 миллион доллар қаржыны қайтаруы тиіс. Сондықтан қазір келгенізімен кейбір жастар қалаға кері қайтып жатыр. Шалғай жерде тұрғылар келмейді. Себебі көтерме жәрдемақы туралы айтып отырсыздар. Сосын барып анау үй мәселесі, үйге қанша ақша беретін соның санын көтерсеңдер, өйткені ол жетпей жатыр деп айтып отырсыздар. Оны қазір қарастырып отырмыз. Өйткені мынау бағдарлама басталғанда өздеріңіз білесіз, 603 айлық есептік көрсеткіш болды. Ал енді оны 2011 жылы мынау жергілікті мамандар сұрағасын, әкімшілікте сұрағасын 1500-ға дейін көтердік. Биыл көтерме жәрдемақы 130 мың, тұрғын үй сатып алуға берілетін несие 2 миллион 778 мың теңге. Мәселен, 2014 жылы Целиноград ауданында 40 дипломды жас маман 5 миллион 200 мың теңге көлемінде көтерме жәрдемақы алса, 21 адам тұрғын үй сатып алу үшін 58 миллион теңге бюджеттік несиеге қол жеткізді. Әлбетте, бұлар ауылда тұрақтап қалғандар, алайда 5 жыл бойы үздіксіз жұмысқа үйрене алмағандар алған қаржысын мемлекетке қайтарып жатыр. Ондай адамдармен біз сот арқылы оларды жаңағы алған ақшаларды қайтарту жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Биыл ондай жағдайлар болған жоқ, 13 жылы 2-3 жағдай болды. Біз оларды заң жүзінде ақшаларын қайтарттық мемлекетке. Аталған бағдарлама іске асқанға дейін ауылдық жерлерге 3369 маман барған. Ал өткен жылы бұл көрсеткіш екі есе өскен, сөйтіп қазір 6044 адам еңбек етіп жүр. Енді дипломмен ауылға баратындардың саны алдағы 2 жылда 17 мыңға дейін артпақшы. Оларға ел бюджетінің бүйірінен 31,8 миллиард теңге бөлінбек. Дамира Ернарқызы оқуын биыл бітіріп, дипломмен ауылға оралды. Ол Целиноград ауданының Ақмол ауылдық орта мектебіне мамандығы бойынша жұмысқа орналасты. Алдымен құжаттарын жинап жергілікті әкімдікке өткізді. Кезегін күтті. Уақыты жетіп мемлекетте қаржы бөлді. Бірақ аз сомаға ауылда баспана келмеген соң банктен қосымша несие алды. Оны 15 жыл төлейді. Мен Астанада колледжді бітіргеннен кейін осында бізде 3 адам келді ауылға, сөмеказ мектепте, одан кейін 2 қыз бізде бала бақшада да істеп жатыр. Міне осындай әкімшілікке барып құжаттарын тапсырып жатыр. Оларды өз кезектерім сол күтіп жатыр. Рас, Дамираның құрбылары сияқты қазір 130 дипломды маман тұрғын үй алу үшін құжаттарын өткізіп кезектерін күтіп отыр. Оған дейін көбісі берілген көтерме жәрдемақыға пәтер жалдап тұра бермек. Жергілікті мекеме қызметкерлерінің мәліметінше ауданда баспана сатып алу үшін жыл сайын тек 20 адамға ғана қаржы қарастырылады. Бұдан артық қаражат бөлінбейді. Жас мамандардың бір ауылда ұзақ тұрақтай алмауына осындай жағдайлар себеп. Алмат Абдраман, Есенбек Әкімбай, ұлттық арна.